барлығымыз көлікпен жүреміз ғой. Соңғы кезде көп байқағаным, кейбіреулер терезесіне түрлі көз моншақтар іліп алады. Антеннасына қызыл лента байлағанын да көріп жүрміз. Одан қалды, қазіргі қалалық қазақтарда жаңа ырымдар пайда болды. Қытайдың феншуй дейтінімен ауырып жүр. Үйдің оң жағына су қойсаң, көңіл күйің жақсы болады, төрге тиын тістеген құрбақаны қойсаң, үйде ақша көп болады деген секілді. Мұндай ырым тыйымдарға дін не дейді? Жалпы көз тию, назарлану деген ол бар құбылыс. Көз тию ақиқат деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Алла Тағала жаратқан пенделердің күш-қуаты, қуат өрісі әртүрлі болады. Қуат өрісі күшті кей адамдардың назарланып, сүйсініп қарағанда немесе жаратпай қарағанда біреулерге назар болып қадалуы мүмкін. Әсіресе қуат өрісі әлсіз балалар мен әйел адамдар жиі назарланады. Сондықтан әр халықта назардан қашудың әртүрлі жолдары қалыптасқан. Біздің халқымыз көбіне көз моншақ, тана, алқа, сырға тағу арқылы әйелдер мен балаларды, жаңа өспірім қыздарды назардан сақтауға, назардан оқшаулауға тырысады. Бұл орайда қазақтың көздің жауын алады деген бір жақсы тіркесі бар. Яғни, мұндай алқа, тана, моншақтар жарқырап тұрғанда көздің жауын алады. Яғни, адамға алғашқы қадалған көз адамның өзіне емес, сол жарқырауық әшекейлерге түседі, сөйтіп оның алғашқы зәрі сұғы қайтады, одан кейін адамға екінші рет қаралғанда, ол бұрынғыдай қатты әсер етпейді деген ой болған. Яғни, көз моншақ та, алқа, таналар да адамды көз тиюден сақтайды деген ой емес, назарды өзіне аударып, көздің зәрін қайтарады деген ой болған. Осы үрдісті қазірде көп адамдар қолданады, өздерінің қымбат бағалы заттарына, үйіне, тіпті мүлігіне, көлігіне де көз моншақ сияқты бір заттар тағу немесе қандай да бір назар аударатын қызыл шүберек байлау деген секілді үрдістер қазірде кездеседі. Бұның бәрінің де мәнін біз жаңағыдай түсінуіміз керек, бұның ешқайсысы көз тиюден назардан сақтамайды, жай ғана ырымдау, яғни бір сұқтық айтаратын, назарды өзіне аударатын бір белгі ретінде қаралады. Әр халықта көз тиюден қорғаудың әртүрлі әдісі бар деп айттық. Мәселен, араб халқында көзі тиді деп шүбәланған адамды жуындырып, соның жуынған суына назарланған адамды жуындыратын да әдет болған. Сондықтан пайғамбарымыз да бұл әдетке қарсы шықпаған. Егер сендерден көз тигендер үшін жуыныңдар деп талап етілсе, жуыныңдар деп хадис қалдырған. Пайғамбарымыздың өзі де ықыласына сфалах сүрелерін бірнеше рет оқып, қолына дем салып, бет жүзін денесін сүрту арқылы көз тиюден қорғанған. Және шариғатта да көз тиюден арнайы дұғалар арқылы, шариғатта бекітілген Құранның аяттары арқылы қорғану әдістері қалыптасқан. Ал енді қазіргі феншуй мәселесіне келетін болсақ, феншуй жалпы біздің дінге, сенімге қатысы жоқ, өз алдына қалыптасып жатқан бір ілім. Онымен мақсатты түрде, кәсіби түрде айналушылар, әсіресе Қытай мамандары, басқа да елдердің мамандары феншуйды арнайы энергия, яғни күш-қуатты жердің өрісін игерудің бір ілімі ретінде қарайды. Олар жердің де өзінің табиғи өрісі қуаты бар, оны да белгілі бір ықпал етуші заттар арқылы реттеуге болады, оң жағына қарай пайдалануға болады дегенді ұстанады, және соның негізінде өздері бір ілім қалыптастырған. Бұның тағы да айта кетейік, біздің тікелей сеніне, діни сенімге қатысы жоқ, не шариғаттың қандай да бір қағидаларына оның мүлде қатысы жоқ. Оны ілім ретінде өз алдына өмір сүруге құқы бар деуге болатын шығар. Оған кейбір адамдар сеніп ырымдап жатса, оның жай ғана ырымдық күші бар. Ырым ешқашан сенімнің көрінісі бола алмайды. Ырымда осындай бір нәрсе жасасақ, солай болады деген сенім тұрмайды, солай болса екен деген ниет, тілеу, сұрау ғана тұрады. Ал ол ниеттің қабыл болу болмауы біздің ислам сенімімізде ол тек Алла Тағаладан ғана. Жаңағы сауалда айтылғандай, егер тиын тістеген құрбақаны қойып қойса, ол адамның дүниеде ризығы көбейе ме, жоқ па? Бұл тіпті де біз үшін ырымдар арқылы шешілетін нәрсе емес. Ол Алла Тағаланың берген ризық, өлшеп берген ризық несібесін еш нәрсе кемітпейді де, еш нәрсе көбейтпейді де. Сондықтан біз бұны жай ғана ырым ретінде қараймыз, немесе жаңағы айтылғандай, исламға, дінге қатысы жоқ, бөлік бір ілім ретінде ғана қарай аламыз. Қазақта көз тиген жағдайда тұзбен аластау, тұз айналдырып отқа тастау, тұзды суға шомылдыру секілді әдетті ырымдарда бар. Жалпы тұздың тазартқыштық күші бар екенін қазіргі медицинада мойындайды. Қазіргі медицинаның өзінде тұзбен бұлау, тұзбен емдеу жақтары өз алдына көп деген дәрілердің құрамына да тұз қосылатыны белгілі. Сондай ақ қазақта кейде қош иісті шөптермен аластау да үрдісі де бар. Мұндай үрдісті ислам ғұламалары да құптаған, өйткені көп жағдайда қош иісті шөптердің біздің қазақта адраспан көп қолданылса, араб парсы жұртында шафран, яғни запран көп қолданылады. Осындай қош иісті шөптердің жындардан аластауға, жындарды алыстатуға өзінің бір әсері бар екенін бірқатар ислам ғұламалары мойындаған. Пайғамбарымыздың да мынадай хадисі бар.
әр адамның жүрегінде жын иектеуімен алапестіктің ұрығы болады. Одан айығудың бір жолы нарцисс гүлін иіскеу деді пайғамбарымыз. Хош иісті жақсы көрген және жалпы ароматерапия арқылы хош иіспен емдеу деген қазіргі медицинада қолданылады. Хош иісті шөптердің, жақсы иістердің адамның санасын сергітетіні, көңіл күйін тыныштандыратыны, жақсы әсер беретіні бұл медицинада белгілі жағдай. Сондықтан кез келген халықтың болмысында, дәстүрінде қалыптасқан көз тиюден сақтану, қорғану әдістерінің қандай да бір астары бар екенін, ол дәстүрлерінде негізсіз қалыптаспағандығын осылардан пайымдауға болады.